Мейрамханалар мен дүкендер көптеп шоғырланған көшелердің бірінде тапанша мен себепсіз оқ жаудырған адамның төрт тұлғасы анықталды. Ол 29 жастағы Файзал Хусейн. Бұл туралы Онтарио провинциясының арнайы тергеу бөлімінің мамандары хабарлады. Қанды оқиға ауданның орталығында жексенбі күні кешке орын алды. Нәтижесінде 10 жастағы қыз бен 18 жастағы бойжеткен қаза тауып, тағы 13-ші жараланған еді. Жұртты жапа-тармағай жайып салған Файзал Хусейннің өзі тәртіп сақшыларының қолынан мерт болды. Біздің қалада және аудандарда адам тығыз орналасқан, олардың көбі қару ұстап жүреді, бірақ бұл дұрыс емес. Кеше Файзалдың туыстары қаза тапқандар мен жараланған тұрғындардың жақындарынан кешірім сұрап, оның психикалық ауытқуға ұшырағанын айтты. Канадада ақшпен салыстырғанда қаруға қатысты заң қаталырақ, бірақ соған байланысты қылмыстың көбейгені жасырын емес. 2013-2016 жылдары аралығында қылмыс деңгейі 33% артқан, ал осы кезге дейін тапаншамен жасалған қанды оқиға көрсеткіші 66% құрауда. Токио билігі болса, 2020 жылы өтетін олимпиаданы пайдаланып, экологияны жақсартпақ. Қаланың губернаторы Юрико Коике бұған дейін Жапонияның экология министрі болған. Сондықтан көмір қышқыл газының бөлінуін азайтып, пластикалық қалдықтарды өңдеуді түбегейлі тоқтатпақ. Токио қоршаған ортаға келіп жатқан зиянды заттардың көлемін азайту туралы шешім қабылдады. Біз көліктен шығатын өтті қалдықтарды 2030 жылға қарай 50% қысқартуымызға жет. Көмір қышқыл газын да төмендету туралы жоспар дайындау үстіндеміз. Токио билігін мазалап отырған тағы бір мәселе темекі шегу. Өткен айда Жапония астанасында темекі бұйымдарына қарсы заң қабылданған еді. Маңызды құжатта олимпиада ойындары кезінде мейрамханалар мен барларда темекі шегуге рұқсат жоқ. Жаз, теңіз, аптап ыстық. Бірақ Копенгаген көшелері аяз атаға толы. Олар Санта-Клаустың бүкіл әлемдік конгресіне қатысу үшін әлемнің түкпір-түкпірінен келген. Қазір дүние жүзі түрлі проблемалармен күресіп жатыр. Сондықтан арасында осында игі істерді қолға алып отырған жақсы деп ойлаймын. Санта әркімге жылылық сыйлайды, кімнің қай жерде тұратынына қарамайды. Дат астанасындағы бұл көріністі көріп, саяхатшыларды таңғалыстарын жасырмады. Санта-Клаустар Копенгагеннің әдемі жерлерін тамашалап, суда серуендеуге жөнелді. Айта кетейік, Копенгагендегі бүкіл әлемдік Санта-Клаус конгресі 1927 жылдан бері өткізіліп келеді. Оған аяз аталардан бөлек Рождествоға қатысы бар эльфтер мен ертегі кейіпкерлер де қатысады. Азамат Әуесхан, Алматы телеарнасы.